Хей, барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен бірге мен әрине бұл иә Мико, қалайсыңдар сендер? Иә, достар, Мико, сендермен мен бірге Мико, қалайсыңдар? Иә, бүгінгі видеода мен деген Chicken Gun ойнайтын боламын. Сендер ойларыңда болсыңдар. Ойлап жатқан шығарсыңдар, қалайынан Chicken Gun'ды бүкіл ашық, сен сонда Chicken Gun осындай осындай обновление жасалма деп ойлап жатқан шығарсың. Жо, бұл достар взлом, просто взлом түрін скачать етіп алдым. Ойлап қалмаңдар. Бұл взлом түрі достар, ал лайктарыңды басыңдар бүгінгі видеода дегенмен. Үшін деген Chicken Gun ойнап көрейік, ал ең бірінші енді обзор взломына бәрі ашық қараңдаршы. Мысалда мынандай бір тағы да мынандай өздерің білесіңдер ғой енді осындай ал. И бүгінгі видеода мен сендерге ше ең мықты ана ең мықты бір нені көрсетемін. Мылтықты осы Chicken Gun'да ең мықты мылтық бар. Бұның бұл мылтық осы адам мынандай қол тұрады ғой. Содан мынау бар, мынау бар, мынау тұр, мынау тұр, мынау. Содан кейін осындай бір мылтық тұрады. Осы ең мықты. Сенбейсіңдер ме? Қазір көрсетемін. Жүріңдер, міне. Мысалы да мен тұрып аламыз, бір атамыз, тұрып қаламыз. Кешіріңдер. Содан кейін тұрамыз да, амызды пах еткізіп бір атамыз, өліп қалады. Что там? Что там? Что там? Что там? Көрдіңдер маған енді сенетін шығарсыңдар. Ең мықты, ең мықты мылтық. Осымен даттау зомбидің өзін өлтіріп тастауға болады. Ал сендер лайктарыңды басыңдар. Сол кезде уровень сондай бәрі өлтіресің, ақша табасың. Сендер мамамен иә десеңдер ойнап айтамын. Достар, өшінбеген. Достар, кесіңдер, боқтап жібердім енді. Кесіңдер, мынау енді қорқып кеттім мен ма, боқтап жіберетіндей бар енді. Мынау мықты емес екен дейсің де. Так, маған Феррара керек, Феррара. Рауан, сен ше қандай машина жақсы көресің? Феррара ма, Ламба? Егер де айт, мен сол машинаны айдайтын боламын, Рауан деп. Сен менің подписчигімсің, мен сенің подписчигім. Сен маған айт, қандай машина жақсы көресің? Осы жерден мына шығарып қоямын. Мынау жига, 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 жигалка. Қазір достар күтіңдер. Міне келдім. Міне шығарып қойдым. Рауан зет, сен видеоңды түсір, қайсысы мынау? Мынандай Бэтмобил шығарамын. Бэтмобил. Бэтмобил. Мына жүріп кетпесінші, жүріп кететіні бар. Бэтмобил. Мынау деген, мынау дрифтқа арналған ба достар? Не білейін, дрифтқа арналған ғой. Қалған. Бә, кейбіреулер жасыл ақты мынау. Не білейін, мынау дрифтқа арналған ау. Мынаны бәрі қарындаш аппақ қой. Бәрін аппақ қылып тастаса не болады екен? Бәрі шоқ болатын, шоқ. Міне. Ей, жай, кейбіреулер оны ауыстыра алмайсың, бірақ жартысын ауыстыру бәрін ақ. Мынаның бәрі ақ. Кайф. Мынау да дрифтқа арналған. Ой деп, ой деп. 27-нің автобусы дейсің бе? Ещё, қойсайшы. Мына жаққа 27 жаз, 27 деген жазу жазып қойса 27-нің автобусы болады. Маршрут. Міне осындай бір жига. Бір жақсы көрмейтін шығарсың бұл жиганы. Бұны ешкім жақсы көрмейді. Феррара енді білмеймін, енді жақсы көретін шығарсың Феррараны. Ей, тоқта, түспе. Спавн етіп алады. Олар жарылып кетті ғой менің әп-әдемі машинам. Либо мынау. Мынау да жарылып жіберіп. Evet, ana машина кетті міне. Десятека. Деп енді өзің видео түсіріп керіп кетесің ғой. И жүріп жатқан несі? В общем, міне мынау ұнай ма, мынау ұнай ма, мынау ұнай ма, либо мына Нива ұнай ма, либо мынау ұнай ма, либо керек десең мынандай соска ұнай ма, либо жига-жига жажик алып үстіне шығып қаласың. Қаса, қаса. Ey, this leisure. Опа, канал старый. Маш, когда ты машина алғанда? Десятек. Десятека. Десятека. Емен, қалайсыңдар? Емен. Қара жорға болмаса, үйдің сәні келеме, оттың әні келер ме? Қара жорға болмаса, бидің сәні келер ме? Давай. Мына соска, соска машина мынау бауыр. Осыны айт саған бар ғой, иә? Рауан дейді, сен қандай машина ұнайды? Айтшы, пожалуйста, видео түсірші, видеоға жазын. Айт, маған деді да, жазып қойсай, айтсай. Рора ма, мынау ма, либо басқасы ма, басқа деп жазсам, басқаларын да көрсетемін. Шортспен дейсің, шорт түсіре алмаймын. Бар қумаймын. Қумаймын, иә, Рауан қумаймын. Иә, достар, в общем, видео шықпай кетті. Соның себебін де айтайын. Білесіңдер енді, Рауан, сен де білесің, сабақ, сабақ, және де оқы, оқы, және де оқы деп айтайын десем, бірақ просто сабақ болып кетіп жатыр. Бағанадан бері сабақ, сабақ, сабақ тыңдап жатыр. Әйтпесе бүгін наконец-то жұма күні демалыс, ертең видео деген екі рет шығады. Жоғалып қоясың. Енді Рауан Зетке білмеймін, Рауан Зет сенде видео шыға ма, шықпай ма? Сен де осы чекинганды тартып алсай, телеграмнан жіберемін, телеграмнан. Телеграмнан тартып ал да, екеуміз түсірейік, либо өзің түсір. Либо білмейсің ба бұл ойынды ойнауды. Ема, мен пұлжанам, құлама, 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 құлама. Ема, сәліп, ана жақта бір машина жарылып кетті. Мынаның дөңгелегі сыйлады екен. Бағана ба, мен дрифт қарнауға машинамды жарып жібердім бағана. Құлама! Екеуіне кетіңдер. Екеуіне керек. Не жанып тұрмын мына? Мына мықты екен. Аңғарда, аңғарда. Рауан Зет, прикол. Когда сен жаңа машина алғанда, мына Жигули керек емес. Мен машина алдым. Наконец-то мынау да керек емес. Мынаның астына алып, деп лақтырып жібересің, жарылып кетеді. Жүре. Не бөлім мынау? Не мынау? Не мынау? Уф, машинамызды көрейікші ал. Уф, қандай машина алыппын? Мен мынау үшін 1 миллиард теңге төледім ба? Ламборджини сатып алдым мен, ламбо. Деді, жыным ай. Ой, мынау машина. В общем, в общем, в общем, в общем, в общем, когда болып кетті, иә, достар, сендермен болған, иә, міне көрдіңіздер, видео шықты. шығарайын дегенде видео шықпай кетті, ал видео ұзақ болып кетті. Қызықпен болды. Бүгін мен дрифтовать етеміз. Иә, сендерге дрифт ұнайтын шығар, ал мотоғында шауқан. Давайте видеомды қарап кет, саған жіберіледі деп қояды. Бірақ саған қалай жіберетінін білмеймін. Мотоғында шауқан. Не мынау, ей? Иә, достар, мен видеомызды аяқтаймын. Иә, міне видео осылай болып шықты. Осылай офлайн ойнаған болатын. Сендермен болған әрине Мико. Қоштасқан үшін деген сендермен болған мен Мико KZ. Давайте, ал қоштасқанша. Уи уи уи.